кеше қайтыс болған ұлттық ұланның шартты қызметтегі сарбазы Абылай Сабыров жұмысқа өткен жылдың қазан айында тұрған. Қайғылы жағдайға байланысты ұлттық ұланның оңтүстік өңірлік қолбасшылығының бүгін түсініктеме берді. Қазір марқұм қызмет өткен әскери бөлімде тексеру басталып, қылмыстық іс қозғалды. Еске сала кетейік, ұлттық ұланның қызметінің ақпаратына сай, 21 жасағы Абылай Сабыров кеше күзетте тұрған жерде тапаншасымен өзін-өзі атып көз жұмды. Оның қазір қазақ тапқан несі жағдайы әскери қызмет өткерумен байланысты емес. Оған әскер өтуде ешқандай да бір қысым, немесе оған бір физикалық, моральдық қысым көрсетілген жоқ. Куәгерлер жоқ ол біріншіден. Екіншіден қазір тергеу болып жатыр, тергеу анықтайды. Оның бірнеше сараптамалары бар.